Ал құрметті көрермендер, біз өзіміздің бағдарламамызды жалғастырамыз. Баршаларыңызға тағы да қайырлы таң дейміз. Тәтті ұйқысынан оянып, біздің арнамызды қосып, біздің бағдарламамызды көріп отырған көрермендерімізге шынымен де алғыс білдіремін және керемет көңіл күй сыйлауға біз сіздерге дайынбыз. Енді әдеттегі де біздің студиямызда арнайы қонақ бар. Олай болса, таныстыра кетейік. Белгілі қаламызға кәсіпкер арнайы біздің шақыртуымызбен келіп отырған Қайырғали Әубәкірұлы келіп отыр. Қош келдіңіз аға. Енді жақында білеміз, сіздің 60 жас мерейтойыңыз өтті. Жалпы өзіңіздің мерейтойыңызбен шын жүректен сізді құттықтаймыз аға. Рахмет. Енді 60 жасты еңсердіңіз. 60-қа келгеннен ақыл сұра деп жатады. Енді алдағы уақытта бұйырса қария болуға қалай дайынсыз ба? Не Алладан дейміз ғой бәрі. Жеткізіп алса бәріне дайын боласың. Өмір сол үшін берілген зат қой. Керемет. Осы 60 жаспен өзіңіздің еңсерген 50 жасыңыздың айырмашылығы қандай? Енді айырмашылығы енді сезіп отырасың ғой енді келгеніңді. Баяғыда жүгіре бермейсің, осын ойлайсың. Қалай мынаған жетіп қалдық деген сияқты. Солай ойлаймын. Ну, өмір боласың, жалғыз біз емес. Өмір жалғаса береді. Қандар солай. Енді 60 жас мерейтойыңыз қалай өтті? Қалай дайындалдыңыздар? Жалпы қалай тойладыңыз өзіңіз мерейтойыңызды? Енді мен енді өзім өмір бойы махаббатым спортпен болды жаңа доппен. Футбол ойнап сол осы жерде Шәмші деген ауыл бар. Сол ауылда достарымыз бар, бірге өскен. Сонда ойнаған Жетітау деген командасымыз бар. Солар турнирде ұйымдастырып сонда болдым мен сияқты. Біз қолымыздан келсе сыйлық жасадық. Олар сол жерде турнирді ұйымдастырды. Соның басын айтсам Дүйсмағаметов, Марат Дәулетов деген сияқты. Енді бұлай олар біздің ауылдағы Жолтаевтар деген сияқты, Темиргалиевтер, әулеттер үлкен жаңа балалары көп ағайындыларымыз жаңа. Осылар осындайларды біз өзіміз баяғыдан бері жүргізіп келе жатқан мәселе совет үкіметі құрарының алдынан бастап деген сияқты. Солай осылай жігіттер турнир өткізіп соған мәз болдық. Дастархан жайылып ойнап отырып деген сияқты. Өзің еліңе барып кіріп келе жатқанда мектепте оқып отырған балалар бәрі амандасып жатқанда қалай қуанбайсың, ойласың е болашақ бар ғой деген сияқты. Керемет. Енді шынымен де 60 жас мерейтойыңызға арнайы сіздің енді мына жерде құрмет грамоталары арнайы алып келіпсіз. Шынымен де халыққа көрсете кетейік, арнайы қаламыздың әкімінің арнайы алғыс хаттары да бар ағамызда. Мінекей шынымен де ерекше жасаған еңбегіңіздің осылай бағаланып жатқаны шынымен де қуаныштымыз. Тағы да мерейтойыңызбен шын жүректен құттықтаймыз аға. Рахмет. Енді аға, сізді қаламызда үлкен мейрамхананың иесі екенін білеміз. Жалпы жаз маусымы басталды. Дайындықтарыңыз қалай? Бұл енді деген үлкен деп айтуға болмайды. Біздікі деген енді шағын деп айтуға болады. Үлкен деп енді қазір ғимараттар көп қой Ақтөбе деген сияқты. Бірақ енді ана ең бірінші сол жаңағы совет үкіметінің аяғында салынған зат. Содан бері жүріп жатырмыз. Міне 20 жыл болған кейін өзіміз соның басшымыз болған деп өзіміздікі болғаннан бері. Ну, енді ол адамға байланысты ғой. Біз енді қолымыздан келгенше соған дайындалып, сол адам келген қадірі жас адамдар бәрі келгенде ішін қарайды, нетеді. Олар нетпейді енді. Солай дайында. Біз енді оларға айтып отырамыз, қалай тойлар өтіп жатыр. Сосын келген адамдардың бәрі енді қаражатына қараймыз, жағдайына қараймыз. Ну, кейбіреулер енді бәрі балаларын сол жерде үйрендіреді, бір қалай деп айтсақ, бір өздері ойлайды, вот осы жерде бір құтты жер. Сондайлар да бар, дегенде 3-4 балаларын үйлендіріп, артынан бөтенелерін де әкеліп, томаларын үйлендіріп жатады. Солай енді сондай тойларды өткізіп жатады. Енді той деген ол енді адам бар ғой, өлеңде бар емес, бір балама той жасамай деген сияқты. Сол сияқты бір баламызға той жасамай деген сол сияқты, олардың бәрі де той жасауға. Өзіміз енді бір сондай халықпыз да, тойшылы да, ұйымшылы да деген сияқты. Сондықтан енді осыған қуанамыз. Қаладағы мейрамханалардың енді шынымен керек қазіргі таңда мейрамхана көп, тойханалар көп. Солардың ішінде өзіңіз мейрамханаларға қазіргі таңда көңіліңіз тола ма? Немесе барлығы айтып жатады қазіргі таңда бір сарынды болып кетті деп барлығы. Өзіңіз қалай ойлайсыз? Өзіңіздің мейрамханаңызда қандай ерекшеліктері бар қонақтарға ұсынып? Біздің енді ерекшелігіміз жаңағы біздер енді танитын болғасын ағалары біздер енді бағасына енді бәрі келгесін тойға бағасына қарайды ғой. Бүгін енді нарық жағдайына қарайды адамдар, сол жаңағы үйреніп қалғасын қарайды. Содан адамдар ойлайды, мен мына жерде өткізерім жақынырақ, өзімізге жақынырақ, осы жерде болғанға жақынырақ, енді біз Қарғалы ауылында болғасын. Мен сөйтіп ойлаймын. Енді басқалар енді
мен енді өзім мына бала айтқанда тыңдаған, үйленбей тұрған баланы айтқан тыңдағанда өзім менсінгім келмейді. Неге десең, бәр адам өзінің той үйленетін болса, тойына дайындалу керек. Оған қаражат іздеу керек. Я енді әке шешесінің мойнына салып қоймай бәрін. Өзі біз енді үйленіп отқан кезде өзім жұмыс істедік. Өз тойымызға өзіміз қаражатты таптық деген сияқты. Ол кезде 25 жасым үлкен, сол 25 жасымда үйлендім. Өз тойымызды өз қаражатымызбен өткіздік деген сияқты. Сол қазіргі енді естіп жатамыз, кредит алып, не қылып өткіземіз, содан кейін ол қалай, сосын бүгінгі енді жігіт пен қыздың қарым қатынасы қалай деген сияқты. Енді болады ғой деген сияқты. Кейбірінде көңілің толмайтын. Оларға ақыл бір-бірдің баласына қалай ақыл айта аласың? Ол ақыл деген айтылмайды, ол ақыл деген ана үйдің дастарханның, шаңырақтың ішінде басталады ғой. Сол көріп атады адам. Вот мен сөйтіп ойлаймын, мен өзім. Сосын мен оларға жүрген жерде мен айтамын, ол сіздер деген ана үлкен ресторанда өткізгенге, мынаға неткенге, оған немеңіз? Әке шешеңіздің қолыңыздан келіп, оларға өздеріңізден кіріп кетіп нетпеңіз. Ол енді дұрыс қой. Өзің жұмыс істеп тапсаң, лимузин, мен де жүре бер. Енді бала той болатын күні бәрі айналады ғой, қаланың бәрі жақсы жерден сүріп кетсе, ол ойлаймын дұрыс дәстүр деп еске қалатын. Сосын мен мана ұйымшылық алыппыз деп айттым ғой, достарсыз өмір сүре алмаймыз деген сияқты. Қаншама әндер бар, жырлар бар, сондықтан достары келеді деген сияқты. Артынан ол досы өмірінде қалады ма, қалмайды ма, бірақ біледі, бірақ бірге оқыған балалары бар, бірге жүрген адамдары бар, солармен бірге сол тойлардың бәрі. Қазақ енді тойдың боларының алдынан жиналады ғой. Сол жиналғанда енді бірінші келетін жақындары келеді ғой. Иә, шақырады, құтты болсын дейді. Иә, келмен танысып жатса, нағашы жиендері болады деген сияқты. Сосын солар жеңгелері дайындалады деген сияқты. Ағалары дайындалады, көкелері дайындалады, мен тойға не бере аламын деп. Иә, солар айтады ғой, мына той мынандай күні болады. Бір ай бұрын енді қолымыздан келгенше осының бәрін дұрыстап қояйық деп. Той болғасын бітпейді шаруа деген сияқты. Бұлай енді қарап отырасың, келіп атасың, қарап атасың, кейбіреулер анаусын ұмытып кетеді, кейбіреулер мынаусын ұмытып кетеді, соның өзінде деген сияқты. Бірақ енді қадірлі ресторандарға барғанда жақсы ғой, енді бәрін жазып береді де, сосын көрсетеді не керек екенін. Қандай оформление жасағыңыз келеді, қандай тағам қойғыңыз келеді, ол жақтан ештеңе сол, бәрін өздері адамдар. Мен ойлаймын енді қарапайым адамдарға одан ұялатындым нашық. Мына соңғы күндері айтады, дастарханда, садақаларда былай жазыңыз деп. Оның бәрін біз баяғыдан бері өз басыммен өзім баяғыдан бері өткізіп келе жатырмын. И халықта қасымда жүрген адамдар да бәрі де түсінеді, солай болу керек деп. Мен де сөйтіп ойлаймын, сондықтан мен енді өзіміздің еліміз дамып жатыр, құдайға шүкірміз. Енді бар ресторандар жетпей жатыр, қалада 200 ресторан артық бар, кейбірінде ойлайсың, кім бір бөтен жерге келсе айтамын, бұл қалай деп. Сосын мен айтамын, біз бөтен ұлттар сияқты 20-30 адам жинай алмаймыз, бір жинаса ең кемінде 200 адам жинай аламыз. Еші шақырып алмаған бар, артынан ол келіп өкпесін айтып кетеді деген сияқты. Сондай халықпыз. Жалпы қазақ той жасаса жоққа қарамайды ғой, жаңада несие деп жатсыз. Жалпы тойды несие алып жасау дұрыс па? Қалай ойлайсыз? Қалай? Несие алып тойды жасау дұрыс па? Қалай ойлайсыз? Жоқ, енді несиесіз қазір ешкім ештеңе шеше алмайды, бірақ оны жасағанда артынан ойлау керек қой, бұны біз қалай қайтарамыз. Я болмаса олар ойлауы мүмкін, ана тойға ертең шашу келеді ғой, содан қаржынан бөлініп содан жабылады ма деген ой ғой. Енді ол енді адамның өзіне байланысты ғой. Енді той иесі мен енді тойды өткіземін дегенсін, өзіне өзі ойлайды ғой, мен мына көтере аламын ба бұл жағдайды, көтере алмаймын ба деген сияқты. Солай болу керек деп ойлаймын енді. Сондықтан оларға былай деп айтамын. Ну бірақ әйел адамдар отырғанда жаңағы ресторанның жаңағы басшылары солар бәрін айтып отырады да, осымен мынандай той болды, мынандай болды деп деген сөйтіп. Енді талай той өткізіп жатырмыз, баяғыдан бері көмек сұрап жатса береміз. Сол көмек сұрап болғаннан кейін үйдегілер айтады, ананы жасап жатыр, мынаны жасап жатыр. Мен айтамын, ол енді тойға керек нәрсе, ана оформлениесі деген сияқты, тағы бір бөтен жағдайлар болсын, ана тамадалармен келген нелер болса, ол керек нәрсе деймін. Сондықтан енді ол өз қаражатын санап бізден көмек сұрап жатқасын енді қолдан келгенше жасайық деп сөйтеміз өз басымызбен. Иә, шынымен де қазіргі таңда тойды қалай өткізерін білмейтін жандарға арнайы той орталықтары да көп ашылып жатыр жұмыс істеуде. Шынымен де мысалы қандай көмек керек екенін барлығын айтып беріп жасап беріп жатады енді өзінің белгілі бір бағасына, мысалы той орталықтары. Енді аға, өзіңіздің өмірлік тәжірибеңізге сүйенсек, осы уақытқа дейін біраз тойды көрдіңіз, енді бастан кешкен бір тойдағы ең бір қызықты оқиға айтып берсеңіз бізге. Қызықтар. Енді кейбірінде жаңағы тойды деген үлкендерді бөлек шақырады, бетін ашады келін баланы.
кейбірінде тойдың ішінде ашады деген сияқты. Ол енді ана тамадаға байланысты шығар жаңағы. Тамадаға сосын ана жаңағы бет ашқанда біздер енді береміз ғой, көрімдігін дейміз ба, шашуын дейміз ба, соған байланысты ма деген сияқты. Вот сондай нелерде келгенде үлкен кісілер де келеді ғой. Сосын енді олар шамалы есіне келген. Олар енді мен есімде қалған бір шал жаңағы бата бер десе, ол тілек айтып отыр. Есің кірмейді ғой үлкен кісі. Оны енді үлкен кісі ғой деп батасын берін деп жолы деген сияқты үлкен көргені бар деген сияқты. Содан ол шал нетпейді. Оған қайтадан келіп айтады жаңағы ата сізге бата берсін деп жатыр. Анау есің кірмейді жаңағы. Немересі келеді да микрофонды ана атадан алады. Атасы айтады, енді атасы не болды? Ана немересі екеуі дос екен ғой. Немересі айтады, қолын көрсетеді, ата батаңды бер дейді жаңағы. Көрген мені бата сұрап жатыр ма деп жаңағы енді тойға келгенсің ана шал енді жаста келгенсің өзі де сасқалақтап қалған шығар сондайда жаңағы бір нелер болған жаңағы енді кейбіреулеріне жаңағы тойларда жаңағы күтіп отырады ғой жаңағы жастар келгенше жастар келіп қалмайды сондай да бір оқиға ғой жастар келіп қалмағаннан кейін жаңағы біреуіне айтатын кейді әй бұлар келгенше енді біз енді бірдеме ұрттайық деп сосын ұрсап отырған ғой сосын енді жастар келіп кісі айтатын керек той басталды кіре берсін деп жаңағы бұндай да жаңағы нелер болған жоқ қызық енді ол оказывается жаңағы артынан біліп жатсақ нағашылар екен енді былай нетсе енді сондай нелер болады енді кейбіреулері дайындалып жүргенде соңғы кездерде қаржы тауып жатса мынасын алмастырамын деген жерде болады ғой сол кезде шамалы жаңағы администратормен жаңағы келіспеуі де мүмкін ғой енді администратор айтады сіз былай деп едіңіз сол былай деп едіңіз деп мен енді өзім қарамасын айтамын енді адамға біз жаңағы осындай шара жасап жатқансың біз адамның айтқанын жасауымыз керек тем более тойға келе жатқан деген сияқты ол жерде жаңағы біздер болашақ үшін иә естияға бір кішкентай нәрсе үшін айқай шығып жатса пісір адамбыз ғой бәрін ойда қалмасын деп ойлайсың да сондай өзімізді айтып отырамыз енді Қайырғали аға осындай біздің енді бағдарламамыздың уақытының шектеулігіне байланысты осында біздің сұхбатымызды тоқтатуға кезекте келіп тұр енді күшті бір әңгіме болып жатыр келесі тағы да бір санымызда ары қарай сұхбатымызды жалғастырамыз деп ойлаймыз сізге көп көп рахмет алтын уақытыңызды бөліп бізбен сұхбаттасқаныңыз үшін рахмет аман болайық табыстар тілейміз біз иә бастапқы кәсібіңіз әр ісіңіз тек оңға басын дейміз рахмет ал әзірге қымбатты көрермендер бізде жарнама топтамалар сәлден соң қайта жүздесетін боламыз бізбен бірге болыңыздар